Алматыдағы Абай атындағы опера және балет театрында «Жамбыл жырау» операсының премьерасы өтті. Спектакль көрнекті ақын және ойшыл Жамбыл Жабаевтың 175 жылдық мерейтойына арналды. Жаңа бастап келе жатқан режиссер ретінде «Жамбыл жырау» спектаклі үлкен тәжірибе болды. Кәсіби ұжыммен бірге осындай әдемі, әуезді әуенге толы қойылымды аз ғана уақыттың ішінде жүзеге асыра алғанымызға қуаныштымын. Шығармашылық топ қойылымды сахналау үшін 3 апта жұмсаған, ал артистер күніне бірнеше рет дайындық жұмыстарын өткізген. Операдағы басты арияларды Нұрғалым Аманбай, Тахауи Рахметов, Төлеген Рахымбаев, Зарина Алтынбаева және Бекзат Әбілов сынды опера труппасының солистері орындады. Айта кетейік, қойылым болашақта театрдың тұрақты репертуарына енуі мүмкін. Астана опера театрында Алпамыс ұлттық операсының премьерасы өтті. Кәукен Кенжетаевтың либреттасына жазылған Еркеғали Рахмадиевтің батырлық эпосы фэнтези стилінде сахналанды. Көптен күткен спектакльдің қоюшы режиссері Қазақстан Республикасының мемлекеттік сыйлығының лауреаты, Ресейдің халық артисі Юрий Александров. Мұндай ауқымды спектакльмен жұмыс істеу оңайға соқпады. Өйткені бұл операны халыққа жеткізу үшін алдымен артистің сана-сезіміне ену керек болды. Сонымен қатар мұнда жас және тәжірибелі артистер болғандықтан бір-бірін сүйемелдеу үшін олардан ансамбль құруға тырыстым. Алпамыс батырға арналған операның қызықты сюжетімен қатар бақыт, еркіндік пен туған жер үшін қазақ халқының күресі мен махаббатын жырлайтын осынау туындының бірізді музыкалық драматургиясы да шығармашылық топтың қызығушылығын оятқан. Суға бір салса батпай атанан, шапса бір қылыш өтпейтін. Спектакльдің музыкалық материалдарын цифрландыру бойынша үлкен жұмыс жасалды. Сол арқылы солистер мен концертмейстерлер және шығармашылық топтың басқа да мүшелері операны қысқа уақыттың ішінде жаттай алды. Сонымен қатар Мәскеуде қойылған кезінде орындалмаған музыка қосылды. Ол Ұлтан есімді кейіпкердің партиясы. Сондай-ақ осы қойылымға арнап Еркеғали Рахмадиевтің қаламмен жазып кеткен жазбаларын қалпына келтірдім. Сол музыка операның ең соңында шырқалды. Айта кетейік, екі актілі лира-эпостық қойылым Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналды. Шығармашылық топ ұзақ әрі тынбай дайындалған. Естеріңізге сала кетсек, операның алғашқы премьерасы 1974 жылдың 26 желтоқсанында өткен, ал екінші редакциясы 1976 жылдың 5 наурызында. Енді міне бірнеше ондаған жылдардан соң ғаламат опера қайтадан сахна төріне оралды. Третьяков галереясы суретші Юрий Пименовтың туған күнін атап өтті. Осыған орай өнер галереясының қызметкерлері шебердің жаңа Третьяковкадағы көрмесі бойынша кураторлық экскурсия дайындаған. Ол музейдің ресми YouTube арнасында қолжетімді. Бейне экскурсия арқылы туындыларды тамашалаған көрермендер Юрий Пименов шығармашылығының сан қырымен жақынырақ таныса алады. Қылғалам шебері өзінің жұмыстарында көбінесе қазіргі заман мен қарапайым өмір ағымын бейнелеген. Оның айтуынша, бұл естеліктер адамдарға рухани азық сыйлап, суретшінің шығармашылық өрісін кеңейтеді. Автордың туындыларындағы жеңілдік, қажырлы еңбек, кездейсоқ кездесулер, адамдардың тағдыры жайлы оқиғалар мен түрлі елдердегі саяхаттарының нәтижесі. Нью-Йорктегі Метрополитен музейі фортепианалық музыка кешінің жазбасын жариялады. Бейне жазбаны музейдің ресми YouTube арнасынан тамашалауға болады. 1893 жылы Бекштейн неміс компаниясы жасап шығарған аспапта пианиношы Левелин Санчес Вернер ойнады. Өнерпаз Людвиг ван Бетховеннің нөмірі 32-ші сонатасын орындады. Айта кету керек, бұл атақты неміс композиторының соңғы туындысы. Ол автордың есту қабілетінен мүлдем айырылған кезінде жазылған. Людвиг ван Бетховен шығарманы эрцгерцог Рудольф Австрийскийге арнаған. Бағдарлама соңында жақын күндері өтетін іс-шаралардың афишасын ұсынамыз. Жұмат Шанин атындағы театр труппасы 11 желтоқсан күні «Жоғалған жұрнақ» қойылымын ұсынбақ. 11 желтоқсан күні Ақмола облыстық орыс драма театрында «Бесприданница» караоке мелодрамасы өтеді. Ал Антон Чехов атындағы Павлодар облыстық драма театрының көрермендері 11 желтоқсан күні «Оскар» қойылымын тамашалай алады.